әлеуметтік желілерде өзбек тілді радикалды уақшылардың саны артты. Өзбек тілді тыңдармандары сол радикалды уақшылардың ықпалына түсіп, фундаменталистік көзқарас қалыптастырып, жихад деген ұғымды дұрыс, қасиетті ұғым, жихад қарвал деген сияқты әртүрлі кереғар экстремистік көзқарасты қалыптастырып, қылмыстық жауапкершілікке тартылған жағдайы бар. Бұндай тенденция еліміздің Өзбекстан Республикасымен шекаралас аймағында байқалады. Бұнда білімі таяз жастар өзбек тілді радикалдардың ықпалына түсіп, жұртпен жөнсіз жанжалдасып, ши шығарғысы келді.